Ұлттық арнада жаңалықтар, ассалаумағалейкум. Бүгін бізде ерекше шығарылым. Ерекше деп екпін түсіруімнің мәні мынада. Құрметті Подстепный жалпы орта білім беретін мектебінің ер азаматтары, сіздерді Отан қорғаушылар мерекесімен құттықтаймыз. Бүгінгі ерекше мерекеде сіздердің әрбіріңізге денсаулық, бақыт пен сәттілік, амандық тілейміз. Махамбеттей батыл, қозы көрпештей көрікті, Төлегендей сүйікті, Бауыржандай өткірлікті тілейміз. Дорогие коллеги, мужчины, от всей души поздравляю вас с праздником и посвящаю эти строки каждому из вас. Будь успешным, креативным, сильным, смелым, позитивным и немножко брутальным, элегантным, гениальным. С праздником вас! On your special holiday, we wish as queens marvelous life. Be wealthy as Elon Musk to have much dollars, and be healthy as Mike Tyson, and so much traveling around the world. Фундаменттері Пифагор теоремасының негізінде қаланған отбасыларыңызға шексіз жетістіктер, максимум қуаныштар, минимум стресстер тілейміз. Ұрпақтарыңыз квадратталып, кубталып, геометриялық прогрессия түрінде еселеп көбейе берсін. Мейрамдарыңыз құтты болсын. Жүздеріңіз күндей күлімдеп, жүректеріңіз мейірімге толсын, жанарларыңызда сүйіспеншілікке бөленсін. Тыныштық сәттеріңіз көп болсын. Таудай биік талап, даладай кең дархандылық, судай таза көңіл, жұлдыздай жарқыраған өмір тілеймін. Сіздерге жарық сәулесіндей таусылмайтын бақыт, күшті денсаулық, таразымен өлшей алмайтындай толағай табыс тілеймін. Эйнштейн, Архимед секілді шәкірттеріңіз көп болсын. Өмірде кездескен кедергілерге Ньютон үшінші заңындай қарсы әрекет ететін күштеріңіз болсын. Алтыннан ардақты, күмістен салмақты ұжымымыздың ер азаматтары, мерекелеріңізбен сіздерге темірдей мықты, болаттай берік денсаулық тілеймін. Өмірдей қара көздеріңізбен, алмастай өткір сөздеріңізбен жақындарыңызды жадыратып, өмір ағысында сынаптай сырғып, арман мақсаттарыңызға жете беріңізді тілегім келеді. Тромбоциттердің татулығын, эритроциттердің белсенділігін, лейкоциттердің бауырмалдығын тілеймін. Құрметті ұжымымыздың ер азаматтары, сіздерге Билл Гейтстей табыс, 10 терабайт бақыт, интернет желісінде шексіз уақыт тілеймін. Жігіттер, құтты болсын мейрамдарың, сіздерге арнайын есеп шәні. Қалтада болсын әркез ақша түрі, евро, лира, теңге, доллар түрлі. Сарқылмасын ешқашан көңілдерің, ақшамен өлшенбесін байлықтарың. Атилланың атағын, Тәуке ханның тура жолын, Абылайдың абыройын, Жамбылдың жасын берсін. Мақпалдай жұмсақ мінез, тігін машинасының жолындай мінсіз өмір, оймақтай отбасыңызға береке, ине жіптей бірлік тілеймін. Головкиннің атағын, Қажымұқанның жеңісін, күш қайратын, бірлігін, Даниярдың шапшаңдығын сіздерге тілейміз. Холериктің шапшаңдығын, сангвиниктің пысықтығын, флегматиктің байсалдылығын, меланхоликтің сезімталдылығын, көңіл күйлеріміздің әрқашан жоғарғы деңгейде шат-шадыман болуын тілейміз. Иманды, намысшыл, керемет, лайықты, ютубты қарайтындар, зиялы, интеллигентті, военкоматқа барғандар, естігендеріңіз жағымды жаңалық, таңдайларыңыз тақылдап, жеткендеріңіз жеңіс болсын. Том-том бақыт, Кітаптың бетіндегідей шексіз уақыт. Каталогтай жинақтық, формулярдағыдай нақтылық және сөйлеген кітаптай қырлы, мықты денсаулық тілейміз.